Енді ұлттық бірыңғай тесттен өте алмай қалған талапкер жастар да қоғам назарынан тыс қалмайды. Олар арнайы курстардан өтіп, келесі жылы ұлттық бірыңғай тестке тыңғылықты дайындалып баралады. Жаңа бастама жайында Алматыда өткен жастардың білім алаңы шарасында айтылды. Бұған елімізде әрбір төртінші мектеп бітірушінің биылғы ұлттық бірыңғай тесттің үдесінен шыға алмауы түрткі болыпты. Ал бос жүрген жастардың түрлі бұзақы ортаға түсіп қалуы мүмкін. Осы қауіптің алдын алу мақсатында Алматы қаласының әкімі жастардың уақытын тиімді өткізуді басты назарға алып отыр. Осы мақсатта жастардың білім алаңы шарасы ұйымдастырылып, оған Алматы қаласындағы 20 жоғары оқу орны мен тіл оқыту курстары, білім беру орталықтары қатысты. Жастар алаңы талапкерлерге білім беру бағдарламалары, елімізбен қатар шетелдерде тілді оқытатын әрі кәсіби курстар туралы жан-жақты мағлұмат берді. Ал қалалық жұмыспен қамту орталығының мамандары тегін оқыту курстарының талаптарын таныстырды. Жұмыс іздеген жастар өзінің тұрғылықты жері бойынша еңбекпен қамту орталықтарына барып тіркеле алады. Онда бос жұмыс орындарына жолдамамен жіберіліп, 6 ай бойы тәжірибеден өтеді. Бір айта кетерлігі, оларға жарты жыл үзбей мемлекет тарапынан 33 мың теңге жалақы төленеді. 6 айдан кейін ортақ келісімге қарай тұрақты жұмыспен қамтылады. Жылда біз байқаймыз, ұлттық бірыңғай тестті тапсырмаған біздің жаңағы оқушылар өте көп, сондықтан олардың ары қарай өзінің жаңағы жұмысы, оқу мәселесі шешілмеген болғандықтан оларға көмектесуіміз қажет. Алматы қаласы бойынша 20 жоғары оқу орны келесі жылғы ұбытыға дайындалу курстарын көрсетуде, және де басқа да олардың оқу модульдері бар, сол бойынша білім алып дайындалса да болады.